Өскеменде өткен Қазақстан және Ресей аймақаралық 7-ші ынтымақтастық форумы кезінде шетелдік және отандық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің жедел ақпарат таратуына барлық мүмкіндік жасалды. Ол үшін үлкен және шағын баспасөз орталығы жасалып, жоғары жылдамдықтағы ғаламтор байланысына қосылды. Бұл жұмысты Қазақтелеком акционерлік қоғамы мүлтіксіз атқарып шықты. Форумның техникалық байланыс ретінде еліміздегі ірі байланыс операторы болашақта өз тұтынушыларына сапалы қызмет көрсететін жаңа жобалар әзірлеп отыр. Егістің бастамасы туралы Олжас Керейхан. Форумға дайындық үшін әуелі кіші және үлкен баспасөз орталығы құрылды. Ноутбук, телефон, факс және компьютерлер қойылып, олардың бәрі ғаламторға қосылды. Айшылық алыс жерлерге жылдам хабар жіберу үшін журналистерге барлық техникалық мүмкіндік жасалды. Мұнда деректер жүйесі мен ғаламторды біріктіретін толайым талшық бар. Бір мезетте 150 журналисті жоғары жылдамдықты ғаламтор байланысымен қамтамасыз ететін қондырғымен жарақтандырылған. Сапалы техникалық мүмкіндіктің арқасында журналистер баспасөз орталығынан тікелей ақпарат беріп отырды. Нәтижесінде оқырмандар мен көрермендер дер кезінде форумның жұмысы жайлы құлақтанды. Форум аясында бүгін бізге баспасөз журналистер бұқаралық ақпарат құралдарына арнайы баспасөз орталығы құрылған. Бізге өте қолайлы жағдай тудырып отыр. Ғаламторға қосылған біз ақпаратты кез келген бұқаралық ақпарат құралына өзімізге қажетті ақпаратты алып және ақпаратты жіберу мүмкіндігіне ие болып отырмыз. Баспасөз орталығының қызметін журналистерден бөлек форумның басқа да қатысушылары көрді. Мұндай форум өтіп жатқан жерде баспасөз орталығының міндетті түрде болғаны дұрыс. Мамандар кез келген құжат пен келісім шартты жедел дайындауға, оны қайта басып шығару үшін немесе қайта жіберуге ғаламтордың қызметін пайдаланады. Жалпы өңірде Қазақтелекомның арқасында 50 мыңнан астам адам жоғары жылдамдықтағы әлемдік ғаламторға қосылған. Сонымен қатар ID-фония және ID-теледидар қызметін пайдаланушылар саны да біртіндеп көбейіп келеді. ID-телефония ол жаңа қызмет. Ол арқылы әр түрлі теледидарларды қарауға болады, мүмкіндік бар. Фильмді таңдап алып, сатып алуға болады. Сапалы сандық қызметсіз болашақ жоқ. ID теледидардан фильмдер мен хабарларды тапсырыс арқылы қазірдің өзінде көре аласыз. Сондықтан Қазақтелеком мамандары өңірде қызметтің сапасын одан арттыра бермек. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Алексей Ушаков, Руслан Мұхамедияров, ұлттық арна.